Сәлем, сәлем, сәлем достар. Бүгін бізде әрине соғысу ойыны. Ал Қазақстан тауып алайық, Қазақстан тауып алайық. Қазақстан асып кетті қой. Ал кеттік, бастайық. Ал кеттік, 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 кеттік. О, білем, білем, знаю, знаю, знаю. Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан, Түркменстан, Иран, Афганистан, Пәкістан, Индия, Шри-Ланка, және де Индонезия. Сосын Малайзия. Сингапур екен, ал мынау Малайзия деп ойлаймын. Сол Малайзия екен. Достар, маған лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Достар, қазір мен немді көбейтіп алайын. Солдаттарымды, оқ пепрестерімді. Сосын кейін қайықтарымды, ұшқыштарымды. 3, 8. Ал енді шабуылдаймыз Қырғызстанға. Я жеңдік екен. Мә, жеңіп қалдық. Мынаны толтыру керек екен ғой. Толтырайын, ал, толтырайын. Енді толтырмасам болмайды. Әйтпесе. Мынау не қандай ел екен? Мынау Біріккен Араб Әмірлігі ме? Ой, не болып кетті, достар? Телефон қуып кетті. Телефон емес. Иә, иә, білемін, білемін. Қазір, достар, барлық нәрсені толтырамыз. Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан, Афганистан, Иран, Пәкістан, Индия, Қытай, Бутан, сондай елдер шабуылдаймыз. Егер ондай елдерді білмесеңіздер, сіздер маған жазып кетсеңіздер болады. Және де сіздердің айтқандарыңызды орындаймын. Қай елді басып ал десеңіз де орындаймын. Сила, силаны көбейтіп алайын, силамды. Достар, қазір мен осылардың бәрін көбейтіп алған соң қай елге шабуылдайтынымды айтайын ба? Егер осының үшеуі де толық кетсе, мен Ресейге шабуылдаймын. Қалай екенін білесіздер ме? Мен былай шабуылдаймын. Бірінші, мен ядролық бомбаны сол Ресейге жіберемін. Сосын Ресейдің кішкене күші азайып қалады, сосын кейін мен оны шабуылдаймын. Сол кезде мен жеңіп кетемін. Ол жете ме? Жетпейді, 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 жетпейді. На помощь-ка, ядерный. Достар, мынау жететін сияқты. Қазір мен Қырғызстанды жоқ қылғызамын. Қырғызстан әлемде енді жоқ. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Мынаны қараңдар менде. Ал. Ал енді Қырғызстанды кішкене күшейту керек. Ақша жетпейді екен ғой. Ал несін көре берейік. Ал мен басып кеттім ғой мен. Золото, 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 золото. Мынаны қараңыз. Мәссаған. Енді Ұлыбританиямен бірге болыпты ғой, мынаны қарасаңдаршы. Ұлыбритания тұр ғой. Ұлыбритания қалайсың? Шапкаңнан не жапсырып алғансың мынау не? А, бізде сондай бар екен ғой. Достар, енді көбейтіп алайық, көбейтіп алып, көбейтіп алу керек мыналардың бәрін. Көбейтеміз, Тәжікстанға салдаймыз. Сосын кейін қай жерге салдырсақ екен? Сосын кейін достар, ана Әзербайжан. Әзербайжанды көрейік. Осындай ел екен. Несін көрейік алайық. Мына Грузия. Несін көрейік енді. Осы елді жаулап аламыз. Мүмкін мен 4 елді жаулап алуым керек. Ал мен оның соның біреуін жаулап алдым. Толтырамыз. Қазір мына елді басқа біреулер басып кетпесін. Әйтпесе, мен ойымша Қытай басып кетеді, Индия басып кетеді, Тәжікстан көмектесіп кетеді, Өзбекстан, Түркменстан немесе Ресей немесе Иран. Осы ойынды ойнағанда осыған Ұлыбритания көмектесіп Қырғызстанға жерін қайтарғызып берген. Өзім де соны білемін. Толтырып алу керек. Сосын осылай қылып біз толтырып алмасақ. Мә, өзі сразу 7 минуттай өтіп кетті ғой достар, иә? Қазір мен бәрін нормально қылып толтырып тастаймын. Сосын кейін ақшамыз да көп болады да. Аз бомбаны осы жарылса мен қай жерге жібертімді айтайын ба? Әрине мен соны Индияға жібергім келеді. Индияға. Индияға жіберсем Пәкістан тәуелсіздігін алады. Сосын кейін мына қандай ел? Сосын Пәкістан тәуелсіздік алады, сосын Бангладеш тәуелсіздік алады. Ал мына қандай ел деді, бір мыдан келетін ел ғой. Маянама, сосын Маянама деген ел тәуелсіздігін алады. Солай маған рахмет айтқанда мен оны басып аламын деп қайсан. Немісті көтере берейік. Дайындалайық соғыс боксқа. Дайындаламыз, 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 дайындаламыз. Солдатымызды көбейтіп алайық, көбейтіп алу керек. Көбейтіп алып, шайқасқа кетеміз, шайқасқа кетеміз. Одан Мадагаскарды көрейік. Мадагаскар өзі бір андай өте мықты емес ел болса, мен сразу басып алып едім. О, мықты емес ел екен. Басып алу ой болмай. Басып алу ой болмай елі. Басып алуға болады бұл елді. Бірақ та екі қайығы бар екен. Иә, Тони, бомбамен мына елді мен басып алып көргенмін. Және де бұл ел Францияның қол астында екен, Францияның қол астында. Достар, қазір осылардың бәрін көбейтіп алып, қайық салдам келетін бәрін өздерің де білесіңдер. Тол, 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 тол. Достар, мына толық болғансы, біз ақшамыз деген миллион жетіп болғанша біз не істей берейік? Ресейге, Ресейді аша берейік. Моңғолияны аша берейік. Ойбай, ай, Моңғолия екен, достар, не екенін өздерің де көрдіңдер ме? Моңғолияны басып ал, ұмытпамай. Тайфанды көрейік, Тайфан. Тайфан, сен қандай елсің, а? Сондай екенсің. Тайфан, сондай ел. Тайфан қандай ел? О, Филиппин. Жапонияны ашып көрейік. Достар, қазір сендер Жапонияға шабуылдай алмайсыңдар. Өйткені Жапония деген мықты, және де олар және де мықты болған сол, мысалы, Солтүстік Корея мен Оңтүстік Кореяны деген құр етіп ұстап тұрған. Ал енді Оңтүстік Корея мен Солтүстік Корея құл емес, оларда да және бар. Негізі сендер Солтүстік Кореяны білесіңдер ме? Солтүстік Кореяда свет жоқ, интернет жоқ. Солтүстік Корея андай ел ғой, андай, бірақ та мықты ел, бірақ та интернеті жоқ. Анау ядерный қарулары көп, иә? Бірақ та несі жоқ, интернет жоқ, үйлер өте көп емес, сондай, сондай, сондай. Сендер білесіңдер ме, Моңғолияны қазіргі жылыта басып алуға болады. Өйткені Моңғолияда деген бір аз ғана адам тұрады. Бір 9 миллиондай ма, 10 миллиондай ма, сондай адам тұрады Моңғолияда. Қазір де басып алу мүмкін Моңғолияны. Ал ақшамыз кішкене көбейіпті. Толтыра берейік, толтыра берейік. Толтыра беру керек, осылардың бәрін толтыра беру керек. Толтырып тастау керек осылардың бәрін. Егер толтырып тастасам, жақсы болады. И толыңдар, толыңдар. Достар, достар, толтырып болған көп уақыт кетеді екен. Енді давай енді неге шабуылдай береміз бе Моңғолияға? Жоқ, әлі шабуылдамайық. Әйтпесе ол Қытайдың қол астында, кейін шабуылдайық. Қазір мынаны толтырып алғаннан кейін шабуылдайық. Егер мынау кішкене үш жұлдызға жетейін қалғанда ғана шабуылдаймыз. Шықтыңдар ма? Ал мына осыған толғанша деймін. Сол осы бірінші жұлдызға толғаннан кейін шабуылдаймыз. Ал мынау мынаған таган жұлдызы толғаннан кейін шабуылдаймыз, достар. Ұшақ, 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 ұшақ. Кел бері. Құлады ғой. Ресейге құлады. 4 минут. Тол, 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 тезірек. Достар, негізі осы ойында осы ойынды бір жігіт ойнаған, иә? Сол жігіт ойнағанда Украина елі болғанда, сосын кейін барлық елдерді басып алған ғой. Сол жігіт. Барлық елдерді басып алған. Давай енді Моңғолияға шабылайық. Мен Моңғолия шабуылдағым келіп кетті ғой, ана нәрсені толтырмай ақ. Мынаумен төбелеседі. Победа, лақай, победа, победа, победа. Спокойно басып алдық қой. Оңғай шахта гәне бар ма не? Экономикасында. Оман дейді, Оман. Томан. Тұман дейді ғой. Достар, қазір мына елді қайтадан Қытай басып алуы да мүмкін. Өйткені айтайын ба? Егер мына жұлдыз көбейсе, достар, өзінің жерін қайтарып алуы да мүмкін Моңғолия. Сендер соны білесіздер ме? 100-ге толды, толтырайық. Тол, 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 тол. Осылай оларды мықты қылып қоюымыз керек. Әйтпесе қазір бізге кім шабуылдайтынын өздерің де білесіңдер ме? Әрине Қытай шабуылдайды, анау мынау. О, бағана 1 секунд болған еді мына жақта, енді 3 секунд болып кетті. Күшті ғой. Түркияны көрмеппін ғой, Түркия қандай екен? Мен әкеммен толтыру керек, мен барлығын толтыруым керек. Әйтпесе барлығын толтырмасам. Барлығын толтырмасам не болады дейсіңдер ме? Өзім білмей қалыппын ғой, достар. Достар, білесіңдер ме, мен бір мультфильм көргенмін, иә? Тәжікстан. Тәжікстанда атақай. Тәжікстан шабуылдаймыз бе, шабуылдамаймыз бе? Одан да мына күшімізді көбейтіп алу керек. Әскеріміздің санын көбейтіп алу керек. Көбейтіп алу керек Тәжікстанға. Тәжікстан жаулап алуымыз керек. Шақ, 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 түс жерге. Шабуылдауға дайынсыңдар ма? Әз көрін, сила, сила, сила. Ұшақ күші мүлдем жоқ, кеме күші мүлдем жоқ, мынандай. Ойбай! Не деген аз, не деген аз. Атака, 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 атака. Шабуылдамайсың ба ана жаққа? Шабуылдай! Не ұшақ тұрсың, а? Шабуылда ана жаққа. О, победа, победа, победа. Экономикасын көрейік, экономика. О, алтын, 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 алтын. Ой. Алтын, алтын, алтын. Болды. Не деген көп алтын. Бұл енді Қазақстанның жері, нәңгіріңдер. Неге Тәжікстан? Бірақ мына Тәжікстан елі болған. Енді бұл біздің ел, Тәжікстан. Давай, достар, қазір Өзбекстанға шабуылдаймыз. Кейін шабуылдаймыз дегеніміз ғой. Мыналарды көбейтіп алуымыз керек. Әйтпесе мына елді Өзбекстан басып алуы да мүмкін, немесе Түркменстан, Афганистан көмектесіп алуы да мүмкін. Daddy. Мә, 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 мә. Достар, осымен видеоны аяқтайық. Әйтпесе видео көпке созылып кеткен сияқты. Және маған арнама тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыз.